Сізді сонымен қатар, сіз ол біз білімімізше Әлем Файтерста жаттыққаннан бөлек бапкері де болып жұмыс атқарасыз. Сол жағы қалай? Бапкер болу оңай ма? Қалай ойлайсыз негізі? Спорт болғандай ма сізге? Немесе бапкер? Спортшы болғандай негізінде. Бапкерліктен қарағанда. Өйткені қазір салыстырып атым. Спортшы ол уақытысында тренировкасына келеді, жаттығуын жасайды. Сосын қалған уақытта ұйықтайды, демалады деген сияқты. Ал бапкерлігінің несі, жұмысы өте қиын. Психологиялық тұрғыдан өте жаңағыдай ауыр. Нагрузкалар болады, жаңағыдай. Сол жағы өте қиын. Сіз мысалы өзіңіз шәкірт тәрбиелеп жүрсіз ғой қазірде? Иә, өзімдегі. Кімді айтап өте аласыз мысалы қазіргі? 100-ден аса шәкіртім бар. Олардың арасында қазір жақсы нәтижелер қол көрсетіп жатқан. Мысалы Қазбек бар, Нұржан деген жігіттер бар, Аңсар бар, Айбек деген жігіттер бар, Сырым деген жігіттер бар, Мырза деген жігіттер бар, біраз жігіттер бар. Бірақ жас балалар Әлем Файтерс клубында мен алдында бір сұхбатында айтқам, 17 жас пен 23 жастың арасындағы жігіттер. Енді олар енді бір 3-4 жылда өзінің үлкен әлемдік аренада мықты жаңағындай кәсіпқой түрде айналысады деген ойдамын. Өйткені олардың жаңағы қазір қалып жатқан өзінің қатарында әлем чемпионы болып үлгерген жігіттер бар. 18 жаста мысалы Ұзақ деген жігіт бар. Жақында осы ересектер арасында әлем чемпионы болып келді. Сол жігіттерді айта аламын мен.